кештей әдемі кеште мен тұңғыш рет көріп отырмын, Ардақты ағай. Неге дейсіздер ғой? Қаншама ақын жазушыларымыз осындай мерейтойлар өткізіп жүр. Не сахнада өзі отырады, болмаса қасында жар отырады. Ал бүгінгі кеште біздің Сайлаубай ағамыз тәп-тәтті балдай немере шөбірелерімен отыр. Бұл үлкен жаңалық, қошеметтеріңіз. Өмірдің жемісі осы емес пе? Немеремен сәндейім жараса да есігімді шат күлкі баға шат деген. Олай болса, бүгін ағамыздың немересі Алматы қаласы Медеу ауданы Бауыржан Момышұлы атындағы нөмірі 131-ші лицей мектептің 3-ші сынып оқушысы Мариям Өдеуова атасының бір өлеңін оқиды. Кәнекей Мариямжан, қошеметтеріңіз. Ана тілім, сөзін жазған Сайлаубай Тойлаубай. Сөзін менің ана тілім жарым, менің ана тілім көк жүзімде күлім деген нұры менің ана тілім. Білесің бе далап тілім, білесің бе дана тілім. Қазағымда күдіретті әр қашанда ана тілім, балдай тәтті бала тілім, сөзбен тәтті дана тілім, қазағымда қасиетті жаса мәңгі ана тілім. Қошеметтеріңіз Мариямызға, атасының тәтті немересі. Ал енді ақын ағамыздың шөбересі бар екен. Қандай қуаныш, бақыт! Алматы қаласы Алатау ауданы нөмірі 181-ші мектептің 1-ші сынып оқушысы Ажар Дәулеткеевті қарсы алайық. Әй-әй бөпем әнін орындайды атасының мерекелі кешінде. Самай, әдемеген аяла, амала ханымай.
жауды көптігі. Бесік тербететін аналарымызға айтып отырар әлде әннің қатар толтырсын аға. Ол ортаға бүгінгі кештің иесі алдағы күндерде 65 жасқа толатын ақын ағамыз Сайлаубай Тойлыбаевты қайта шақырсақ. Өзіңіздің әдемі өлеңдеріңізді тағы бір көрермендерге оқып берсеңіз. Жігіттер, кішкене